الحمد لله الحمد لله وكفى وصلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمت باورلار الله تعالى әрбір ниет етіп келген хайырлы ниет етіп келген қадамдарыңызға сауаптан жазсын. Сіздің біздің өміріміз секундтардан, минуттардан, сағаттар мен жылдардан тұрады. Хасан аль-Басри деген имамның айтқаны бойынша күніге таңертең сіздің біздің күніміз атқан кезінде былай деп атады дейді. Уа жаратқанның пенделері, мен басталдым, сенің әрбір деніңмен бітемін, мені қалай өткізесін, мен ертең қияметке шейін саған қайтып жолықпаймын, бірақ жолыққанда қалай жолығатынымызды бүгін сенің менің өткізгеніңнен табасын деген сөздері бар екен. Осы көп халықтан байқаймыз, өмірін сүреді, бірақ өмірінің қадірін, уақытының қадірін білмейтін сияқты болады. Бір жерге келіп отырғанда өзінің әрбір демі арқылы уақыты таусылып жатқанын, өмірінің өтіп бара жатқанын ұғынып түсінбейтін қанша жұрт бар деңіз. Бірақ, бауырлар, мұсылман адам олай болуы міндет емес. Мұсылман адам әрбір нығметтің қадірін білу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нығмет жайында сөйлеген сөздері көп ол кісінің. Сол айтқан сөздерінің бірі, екі нығмет бар. Адам бұның қадірін білмейді, алданышта өмір сүреді дейді. Біреуі денінің саулығы, екіншісі бос уақыт. Осы екі нәрсенің қадірін көп адам біле бермейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, адамның табаны қиямет күні ешқайда жылжымайды, мына бір төрт нәрсе сұралмай тұрып. Біріншісі, ол кісінің өмірі дейді, қайда жұмсады, әрбір секунды, әрбір минуты, әрбір демі. Екіншісі, ол кісінің білімі, не нәрсе білді және білген нәрсесіне амал жасады ма, жоқ па. Үшіншісі, малы қайдан тапты және оны қайда жұмсады, адалынан тапты ма, адалына жұмсады ма. Және төртіншісі, ол кісінің денесі, қол аяғы, көзі, құлағы бұны қайда жұмсады? Ол күш қуатты өсек өтірік аян сөздерді естуге ме? Жоқ, пайдалы екі дүниесіне пайда беретін, екі дүниесіне де жақсылық жеткізетін іспен айналысты ма? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір сөздерінде мұсылман адамның көркемдігі ол кісінің өзіне пайдалы іспен айналысқандығы және пайдасыз жерден табылмағандығы дейді. Көп адамдар кейде өзінің уақытын бекерге теледидардың алдында, интернет желілерінің арасында, немесе бір өсек өтірік сөздердің арасында өткізеді. Ал ертең қиямет күні келгенде сенің берген нығметің қайда деп сұралған кезде, әрбір нығметтен жауап берген кезде қайда тұратынымызды көп адам еске де салмайды. Мұсылман адам қандай болу керек деген сөздер жайлы пайғамбарымыз өте көп қозғаған әңгімесі бар. Солардың біреуі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, «Әл-муслиму
«Лә ялдағы мин жохрин марратайни» дейді. Мұсылман адам бір тесіктен екі рет шағылмайды дейді. Яғни бір тесікке қолын тыққанда сол жерден зияндық көріп, қолына бір зияндық жетсе, екінші рет оған салмайды дейді. Бұны неге айттым? Бауырлар, уақытыңыздың қадірін білетін кез келді. Уақытыңыз бұл сіздің өміріңіз. Араларыңызға қараңызшы, жасы үлкендер де отыр. Жасы жас, сіздің жасыңыздың жартысына жетпегендер де отыр. Бұның барлығы сіздің бауырларыңыз. Соның барлығынан сіз сабақ алуыңыз керек. Біреуі сізден жас, уақытын қалай пайдаланып жатыр екен. Біреуі сізден үлкен, осы жасқа да сіз жетесіз, Алла өмір берсе. Ал енді осы екеуінің арасында сіз отырсыз. Не сабақ алдыңыз өмірден? Қандай жүрегіңізге керек нәрселер түйдіңіз? Көп адамдар өзінің өмірін болмашы нәрсеге өткізеді. Болмашы нәрсемен жұмсайды. Ең қарапайымы өзінің уақытын, қадірін кеткізіп қойған кезде барып өкінеді. Мысалы, өкініштің ең үлкені біреулер жастық шағында отырып алып еске түсіреді. Сөйтіп айтады, кезінде мен жас едім, олай істедім, бұлай істедім дейді. Бірақ оны еске түсіргенде бір өкінішпен еске түсіреді. Өйткені сол бір кез қайтып келмейді ғой деген өкініш болады. Не деген тепсе темір үзетін жігіт едім. Көзім қандай еді, құлағым қандай еді, қолаяғым қандай еді деп деннің саулығын еске түсіреді. Бұның барлығы нығмет екенін жастарымыз көп біле бермейді. Бекерге деннің саулығын, денсаулық бұзатын істерге жұмсайды. Отырып алып, өзіне пайдасыз тағам жейді. Өзіне артық тағам жейді. Немесе бекерге көзінің майын Құранға емес, пайдалы іске емес, телефон шығуға құртады. Отырып алып сол телефонның ішінен бір пайдалы өміріне өнеге алса мақыл ғой. Бәлки сол бір шұқығаннан отырып біреудің өсегін ақтарады. Біреудің өміріндегі қате кемшілігін іздейді. Өзіне, өміріне сауап жинап, арғы ахирет дорбасына жақсы нәрсені толтырудың орнына ахирет дорбасын күнәменен, ахирет дорбасын ғайбатпенен, өсек-өсек, аяң, жалған нәрселерменен толтырады. Байқасаңыз, көпшілігіміз осылай бір алдамшы өмірдің арасында жүреміз. Өтіп кеткен соң білеміз. Тіпті адамның қадірін сөйтіп біліп жатамыз, байқайсыз ба? Жақын жақсы достарыңыз, қадірін біліп жүрген жақындарыңыз дүниеден өтеді. Өтіп кеткен соң жақсы адам еді деп байқаймыз. Бірақ тірі кезінде неге қадірін білмеді екен деп ойға келем екен. Енді бұдан кейін олай етпейін деп сөз берем екен біз. Бауырлар, Алла сізге әлі де өмір берді. Жан-жағыңызға қараңыз. Әрбір минутыңыз, әрбір секундыңыз қайда өтіп жатыр. Есебін біліңіз. Өйткені білсеңіз, әрбір нәрсе жауапсыз қалмайды. Әрбір іс жауапсыз қалмайды. Егер сіз тілім бар деп, жалған сөзді жақсы көрсеңіз, өсек сөзді жақсы көрсеңіз, оның жауабы бар. Көзім бар деп, әркімнің айыбын ақтарсаңыз, құлағым бар деп, әркімнің жамандығын естісеңіз, соның жауабы бар. Құранда бұл жөнінде айтылған сөздер бар. Халайық, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям адамға қалай өмір сүру керегін, мына дүние мен арғы дүние арасын көп деп баяндап кетеді. Сөйтіп сізбенен бізге былай деп айтады. Кімде кімнің бір күндік тамағы бар екен, және ұйықтайтын орны бар екен, ол кісіге Алла Тағала бүкіл бақытын төгіп қойыпты деген сөз бар. Ия, бір күндік өмір сүр деген сөз бар екен. Уақыт туралы айтамыз. Бір күндік өзіңе есеп бер деген сөз. Таңнан тұрғаннан бастап, мына күнімді қалай өткіземін. Және кешке жақын жатарда,
өзіңізге есеп беріңіз. Омар халифаның сөзі бар, Хазіреті Омардың. Хасабу қобла анту хасибу дейді. Өздерің есепке қалмай тұрып, өз-өзіңді есепте дейді. Кешке жақын сіз өзіңізге есеп береді ме екенсіз? Ең қарапайымы, бір ғана сауал қойыңызшы өзіңізге. Ей пәленше, бүгінгі күнің өтті. Сен қалай қарай жақындадың? Жәннатқа қарай жақындадың ба? Жоқ, жәннаттан ұзақтадың ба? Осы сауалға сіз не дейсіз? Дәл қазір жүрегіңізге осы сауалды қойып көріңізші. Сіз қалай қарай өсіп бара жатсыз? Қалай қарай жылжып бара жатсыз? Әрбір уақытыңыз сіздің қолыңыздағы қорыңыз жиған ресурс дейміз. Қорыңыз. 24 сағат Алла сізге бір күн береді. Оның 8 сағатын ұйқымен өткізесіз. Егер одан көп болмаса. 8 сағат кетті. Келесі 8 сағат жұмыспен не оқумен өткіздіңіз. 16 сағат болды. Ар жағындағы 1-2 сағатты сіз тамақ жейсіз. Жарайды. Маңызды нәрсе. Енді қалған уақытыңыз сонда сіздің бір күнгі өміріңіздің ішінде 24 сағат болса, соның сізге пайдалысы 4-5 сағат уақыт. 4-5 сағат уақыт. Ал енді осы жерде бірінші сұрақ. Мысалы, қазіргі заманда тайм менеджмент деген түсінік бар. Уақытты игере білу, уақытты дұрыс пайдалану деген түсінік бар. Осы түсінікте адам өзінің уақытының не екендігін ұғындырады. Уақыт бұл сіздің меншігіңіздегі дүние. Әйтсе де сіз бұны сатып ала алмайсыз. Біреуге бере алмайсыз. Ауыстыра да алмайсыз. Алла сізге белгіленген уақыт берді. Тек бұны пайдаланасыз. Ал осы уақытты сіз қалай пайдаланасыз? Сіздің өміріңіз солай боп бағаланады. Қалай өткіздіңіз бүгінгі күніңізді? Және қалай өткізесіз? Ертең қияметте соның жауабы тұрады. Әлбетте уақыт өткізетін құралдар көп. Сол құралдардың ішінде ертең қияметке пайдалысын іздегеніңіз жөн емес пе? Ең біріншісі, сізден сұралатын нәрсе не қияметте? Айтыңызшы. Намаз. Бірінші сұралатын нәрсе намаз. Көп адамдарға намаз оқы десе, намазға уақыт таппайды. Аллаһы Кәрим. Намазға уақыт таппайды, ұйқыға уақыт табады. Телефонға отырып алып, өсек аяң ақтарғанға уақыт табады. Біреудің айыбын іздегенге уақыт табады. Бірақ қиямет күні ең бірінші сұралатын іске уақыт таппайды. Бұл кімнің пайдасы екен? Бұл кімнің өмірі екен? Соған ол кісі сауал қойып ойланып көрді ме екен? Халайық. Алла сізбенен бізге берген нығметтер бар. Халықта сөз бар екен. Нығметтің шүкірлігі оны жақсылыққа пайдалану деп. Нығметтің күпірлігі оны бекерге құрту деп. Нығметтің бірі сізге берген денсаулығы. Көз, құлақ, қол, аяғы. Нығметтің біреуі сізге берілген уақыт. Иә. Осы уақыттың қадірін көп адам жете бермейді. Біреулер өткен шақта өмір сүреді. Біреулер тіпті болашақта өмір сүреді. Ол қалай? Біреу өткен шақта өмір сүреді дегенім кілей өткенін ойлап жүреді. Баяғыда олай еді. Ертең не дейді екен маған деп. Өткеніне өмір сүреді. Біреу болашағымен өмір сүргені сонша, ертең деп дүниесін жинайды, ертең деп күнін өткізеді. Бірақ мына дүние ертең менен, мынау ертең келетін дүние менен кеше өтіп кеткен дүниенің ортасы екенін білмейді. Бір кісіден сұрапты, имам Касаи деген ғалым өткен, сол кісі айтқан екен, бай менен кедейдің айырмасын білесіз ба депті. Бай мен кедейдің айырмасы бір күн, бірақ күн.
Неге екенін білесіз ба? Кеше, мен кеше бай едім десе, ол кеше дейсіз. Кеше өтіп кетті, оны ешкім қайтармайды. Болды. Кеше десеңіз, ол өтіп кеткен шақ. Ертең бай болам десеңіз, ол әлі болған жоқ. Ертең кім бар, кім жоғын бір Құдай біледі. Бірақ күн, бүгін. Сонда бай менен кедейдің айырмасы бүгін ғана, бір күн. Бірақ күн. Сіз бір күн сабыр етсеңіз, ертеңде болады. Сонда сіздің сонша ұрынып, жұрттың жағасын жыртып, күнә менен, адал менен арамды ажыратпай, секіруге дүние арзи ме екен? Бір күндік қана уақыт. Онда сол уақытты сіз қайда жұмсағаныңыз абзал. Не нәрсеңізге жұмсағаныңыз дұрыс екен? Бұны қадірін білу үшін сізге бір адам келіп, бұлай деп сұрақ қойса, амандасып, ассалауму ғалейкум, ия, ғалейкум ассалам. Мен сіздің жан алатын періштеңізбін. Сіздің жаныңызды алуға келдім. Бірақ менің уақытым бар. Сізге 5 сағат уақыт, 4 сағат уақыт, 1 сағат уақыт немесе. Ал, мен күтіп отырмын жаныңызда 1 сағат. Сонан соң сіздің жаныңызды алып кетем десе. Сіз не істер едіңіз? Сол адамның көзқарасына қараңызшы. Немесе осы дүниедегі өмір бір адамға егер дәрігерге кіріп шықса, сөйтіп ол дәрігер ол кісіге айтса, құрметті пәленше, сіздің 3 күндік өміріңіз қалды. Болды, денсаулығыңыз таусылды сіздің. 3 күндік өмір бар, қоштаса беріңіз десе. Ол адам қалай өмір сүреді? Үйінен шыға салып, өсек өтірік аңдай ма? Біреудің айыбын іздей ма? Біреудің өміріне араласа ма? Жоқ. Не іздейді? Құранда айтады. Құранда айтады. Егер бір адам дүниеден өтіп кетсе дейді, Алла Тағала айтады. Ол шырылдап жылайды екен. Сөйтіп Аллаға тіл қатады дейді. Аллахым, мені арқаға қайтаршы. Не істейсің? Өзімнің тастап кеткен уақытымды бағалап, сауап амалдар жасайын дейді екен, жақсылық жасап қалайын. Өйткені арғы дүние мәңгілік дүние, мына дүние уақытша дүние. Уақытша деген түсінік сізге, жүрегіңізге бір нәрсені ұғындырып тұр ма екен? Әлі де оянбадыңыз ба? Құрметті бауыр, көзіңізді ашыңыз, ояныңыз. Сіздің әрбір күніңіз сіздің деміңізбен кетіп бара жатыр. Сіздің әрбір өміріңіз сағаттардан, минуттардан, секундтардан тұратынын біліңіз. Ондай болса, әрбір секундыңызды, әрбір минутыңызды пайдалы, бағалы, құнды өткізуге әрекет жасаңыз. Өміріңіздің құнын біліңіз. Көп адамдар өмірінің құнын қыл үстінде тұрғанда біледі. Бұл дұрыс емес ұғым. Мұсылман адам бір тесіктен екі рет шағылмайды деді пайғамбарымыз. Ендеше жұрттың жасаған қателігін сіз жасамаңыз. Жұрттың адасып жатқан жағына қарай сіз бармаңыз. Құрметті жамағат, уақыт деген бұл өмір. Уақыт деген бұл минут. Ондай болса әрбір нығмет сұралатын сияқты әрбір минутымыздан сұраламыз. Намаздарыңызды бекер өткізбеңіз. Ой менен өткізбеңіз күніңізді. Ойлануға да уақыт жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның келген түсінігі бар. Өмірдің аздығы сонша. Имам Шафи рахматуллаһи алейх бір күні қолына аса таяқ ұстап шығыпты. Сөйтсе жанындағы бір кісі сұрайды дейді. Құрметті имам, сіздің аяғыңыз бүтін, деніңіз сау еді ғой. Мына таяқты неге ұстадыңыз десе, мен өзімнің жолаушы екендігімді ұмытпас үшін депті. Бауырлар, сіз бенен біз жолаушымыз. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала айтады. Адамдар мына дүниеден өткеннен кейін бейне бір кеш түнеді, немесе таңнан сәске ауғанға шейін отырғандай-ақ уақытын өткізді деп басын шайқауменен өтіп кете береді дейді.
иә, мына өмір бейне бір қазір таң атты, енді кеш батып бара жатқандай. Бейне бір кеш батты, енді таң атады, болды, барлығы бітті деген уақыттай өте береді. Осы уақыттың қадірін білмеген адам өз-өзіне залым болады. Өз-өзіне залым болудан Құдай сізді бізді сақтасын. Уақытымыздың қадірін пайдалы іске, намазға, қайырлы садақаларға, жұртқа пайдалы өмір сүруге жұмсайық. Қанша адамдар бар, мың жасаған, бірақ біз олардың атын білмейміз. Қанша адамдар бар, 20 жыл, 30 жыл жасады, бірақ артына сөнбейтін із қалдырып кетті. Құрметті жақсылар, ондай болса, сіз осында отырған бір перзентсіз, әкесіз, ұлсыз, ағасыз, інісіз. Ең соңында айтатыным, Алланың құлысыз. Осылай аталған атаққа қарай өмір сүрсеңіз екен, әке болсаңыз, әкелік парызыңызды, ұл болсаңыз, ұлдық міндетіңізді, аға менен іні болсаңыз, бауырлық міндетіңізді ұмытпасаңыз екен. Осы елдің сіз азаматсыз, онда осы елім жерім деп өмір сүрсеңіз екен, уақытыңызды далаға жұмсамасаңыз екен, уақытыңызды талас жанжалдарға жұмсамасаңыз екен, жұрттың үрген үргіне еріп, еліміздің тыныштығын бұзбасаңыз екен, бәлки осы елдің перзентісіз, осы елге сіз де жауаптысыз, осы елдің азаматы болған екенсіз, ондай болса еліңіздің пайдасы үшін әрбір минутыңызды өткерсеңіз, әрбір ісіңізді балашағаңыздың рахатына, дұрысына жұмсасаңыз, әрбір минут, әрбір секундыңызды ақыретіңіздің пайдасына, өзіңіздің уақытыңыздың зулап бара жатқанын ертең тек қана артыңызға қарап қана қалып өкініп қалмастай өмір сүрсеңіз екен деймін. Құрметті жастар, сіздерге айтатыным, жастығыңыздың қадірін біліңіз. Құрметті орта буын халайық, уақытыңыздың біразы өтіп кеткенін көрдіңіз, енді қалған уақытыңызды пайдалы жұмсасаңыз екен. Құрметті соңғы буын болған ақсақал қариялар, өзіңізден кейінгі жастарға үлгі болсаңыз, жақсы насихатты, көркем сөзді болсаңыз, Алла сізге ақсақал берді, ақ шаш берді. Сол ақ шаш пенен ақсақалдың нұрын ертең Алланың алдында ұялмайтындай қылып өткерсеңіз екен. Өйткені білсеңіз, кедей адамның садақасы бай адамның садақасынан абзал. Жас адамның пайдалы өмірі бекерге пайдасыз өткерген қарияның өмірінен абзал. Бірақ қария кісінің қолын жайып еліне жасаған дұғасы, жастарына жасаған үлгісі мына жастарға үлкен сабақ болады. Жақсылар, мұсылман бауырлар, бүгін жұма, күндердің султаны. Осы бір сәттерде Алла Тағала бір уақыт жасырған дейді. Сол бір уақытта сіз дұға қылсаңыз қабыл болады дейді. Алла Тағала байқайсыз да көп нәрсені уақытқа тақығандай. Намазды өз уақытына, ораза да өз уақытында, айт та мейрамдары өз уақытында, садақа да, зекет те өз уақытында, бір жыл айналсын деп айтады. Қажылық та өз уақытында. Ендеше Алла Тағала Құранның ішінде бір есімін жасырған екен, Құраннан шеттемеңіз. Жұма уақытының ішінде бір уақыт жасырған екен, сол уақытты бекер өткізіп алмаңыз. Тіліңіз салауатта болсын, жүрегіңіз қайырлық нәрсені ойласын, көзіңіз жақсылыққа қарасын, құлағыңыз жақсы нәрсені есітсін, қол аяғыңыз пайдалы, өзіңізге пайдалы, мұсылман халқына, еліне пайдалы өмір сүрсін. Міне сонда барып ертең ақтық деміңізді тапсырар кезде, уа халайық, мен өзімнің өмірімді дұрыс өткердім деп ойлаймын деп
артыңызға шүкірлікпенен қарап, «Ла иляха иллалла, Мухаммадыр Расулалла» деп, көңіліңіз жай, деміңізді тапсыруды Алла нәсіп етсін. Құрметті жамағат, еліміздің тыныштығына, мына дүйім халықтың сұрап жатқан дұғасына дұға жасайық. «Я Раббым, Аллахым, елімізге тыныштық бер, жұртымызға амандық бер, исламға қуат бер, мұсылмандарға бірлік бер. Я Аллахым, дүниеден өткен мұсылмандарды жарылқағайсын. Осы қол көтеріп отырған адамдардың шаңырағынан өткен жақсылар болса, солардың жақсылығын асырып, жамандығын өзің күнәңді кешіргейсін. Я Раббым, Алла, барлық күнә жасасақ, сенің ұлылығыңды ұлықтағанымыздығынан саған тәубе етеміз. Және сол осы күннің ұлылығындай бүкіл күнәмізді кешіруін өзің нәсіп еткейсін. Раббым, Аллахым, қол жайып отырған адамдардың барлығында, не жақындарында, өздерінде қандай да бір дерт, сырқат, науқас болса, өзің шипа бергейсін. Бастарында қандай да қиыншылық, ауыртпашылық болса, соларға өзің жеңілдік бергейсін. Раббым, Аллахым, осы қол жайып отырған, сенің осы ұлы үйіңе келіп, жұмаңның қадіріне жетіп отырған осы халайықтың көтерген қолын қайтармағайсын. Раббым, Аллахым, қандай да бір дүниелік, ахиреттік тілек болса, соларды қабыл еткейсін. Кімде-кім елімізге, жұртымызға, осы халқымызға, дінімізге қызмет қылса, я Аллахым, сол қызметін қабыл ет. Және Аллахым, сол қызметіне жараса қиямет күні өзің де сол кісінің ризалығын жеткізгейсін. Аллахумма салли аля сайидина Мухаммадин ва алейхи ва сахбихи ва саллим. Бирахматика я арахмар рахимин.